Бақытжан Сәбитов Ақтөбе политехникалық колледжін биыл тәмамдайды. Автоматтандыру және басқару мамандығында оқиды. Мамандығы бойынша 5 ай Ақтөбе хром қосындылары зауытында өндірістік тәжірибеден өткен. Үйренгені көп. Студенттер бүгінгідей кездесулерден көп үміт күтеді. Қолдарына диплом алған бойда жұмысқа орналасып, еңбек жолын бастап кету жастардың арманы. Өнім өндірісті жақсылату болып таналады. Адамның кесірінен кейбір өндірістер өнім аз болып қалуы мүмкін. Онша емес соғып қалуы мүмкін. Соның кесірінен біз автоматтандырамыз оны. Одан сайын жақсартамыз деген сөз. Және автоматты сол процесті біз одан сайын автоматтандырамыз. Үшін арнайы құралдар керек? Әрине, біз олар заказ береміз, және өзіміз орнатып программа жасаймыз олардан. Ақтөбе политехникалық колледжінің студенттерімен кездесуге шаһардағы Ақтөбе Сәулет, Трейд Интер, Бабек Құрылыс, Интеграл 21 жауапкершілігі шектеулі серіктестіктерінің өкілдері келді. Олар түлектерге жұмыс ұсынып, түрлі жеңілдіктер туралы айтып берді. Еңбек нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында жастарды қолдау, тұрақты жұмыспен қамту, шағын несие алу мүмкіндіктерін түсіндірді. 2018 жылы жоспар бойынша 4000 жастарды жұмысқа орналастыру қарастырылған болса, 8605 жастарымызды жұмысқа орналастырдық. Биыл жастар жылына орай оны жоспарымыз екі есе көбейтіп, 8000 жастарды жұмысқа орналастыру қарастырылуда. Бұл кездесу жыл басынан жыл аяғына дейін кесте бойынша жүргізіледі. Бүгінгі біздің үшінші кездесуіміз оған дейін Жұбанов университетінде және Теміржол колледжінде өткізілген болатын. Осы аптада 15 күні техникалық колледжінде тағы да студенттермен кездесу өткізіледі. Білім ордасын биыл 400-ден астам студент бітіріп шығады. 12 техникалық мамандық, одан өзге 40 жұмысшы мамандық бойынша жастар оқиды. Колледж 110 мекемемен тығыз байланыста. 30 ірі кәсіпорынмен меморандумға отырған. Үшінші курстан бастап өндіріс орындарында өндірістік тәжірибеден өтетін түлектер жұмыссыз қалып жатқан жоқ. Әсел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік.